Сарыағаш бар, Темірлан бар, жақын жолымыз. Иә, Біздікі тиіп тұр жолдың ары. Барлықтарыңызға рахмет. Қанғаш жаяу жүреміз. Келгендеріңізге құрметтеп ырзамын. Осындай қайнаған барына, бажам барына, жолдас балдарым барына. Бұдан да көп еді, просто біреулер Алматыда, біреу Кореяда, ары біреулер Астанада. Себебім, әркімнің өзінің себептері бар. Барлығын түсінуге болады. Не дейміз? Барлықтарыңызға, отбасыларыңызға денсаулық, амандық, бала бала шағаларыңыздың қызықтарын көре беріңіздер. Құрметтеп келгендеріңізге рахмет. Міне, менің жаным, жұбайым Әне. туған күні осы Сол бүгін. керек пе саған? Әрқашанда сүйіп өтем. Осындай сіңлілеріңізге, қарындастарыңызға рахмет. Еркебұлан, ашығынан айтты, молодец. Менің Адамнан енем бар, ба? енелерім, Е, адамнан ба? енелерім, қайнаталарым өте жақсы, әдемі, ырзамын. Мен қайнағаны. Ана өртте осыдан 1-2 күн бұрын келіп кетті, құттықтап кетті. Бүгін де құттықтап жатыр, Семейдегі әпшеміз құттықтап жатыр. Әрқайсысының есінен шығып жатқан жоқ. Осы сыйдың, құрметтің арқасында, не десем де, барлығы жарасады. Ертеңге, мысалы, жұмысым бар, нем бар, бәрінен сұранып жатырмын, басқарып жатырмын. Жұмыс бар, екі-үш. В общем, барлықтарыңызға қызмет етемін. Не дейміз, осындай той жарандарға қызмет ете берейік. Әлекеңдерге қызмет етемін, сіздерге қызмет етемін. Бажаларыма ырзамын. Тәкең бар, Әлекең бар, Нұрекең бар, барлықтарына әрқашанда кең, не деймін, өзім от души қызмет етемін, былай орысша айтқанда. Арасында орысша. Жан, жан жарыма рахмет. Осы дастархан бәрі осы жан жарым арқасында. Бәрін Не өзі деймін? істеген ғой. Иә, өзі істемесе де, әйтеуір қызмет етіп, күтейік, не алайық деп жүрген өзіміз. Иә, ұйымдастырып. Иә, ар жақтан келем деген, бер жақтан келем дегендер бар. Барлықтарыңызға рахмет, Әлекеңе рахмет. Қайнағасына сатады. Әдекең келмей қалды, Әйгерім жеңешеме рахмет. Әдекең келмесе де, Әйгерім жеңешем келіп жатыр, Әлекең келіп жатыр, Венера жеңешем келіп жатыр. Просто себебімен келе ма ол? Әйтпесе келеді Иә. ғой. Иә. Алда той келе жатыр, сол тойға қызмет ете берейік. Әрқашанда қызметке дайынмын. Молодец! Любой уақытта айтыңыздар, қызметке, құдай қаласа, қолымнан келгенше, шамам келгенше дайынмын. Ой, молодец. Жолдас балаларыма рахмет. Жолда көп болсын деп. Азамат деген, Мынау кім, байей? Айдос деген, Алтынбек деген жолдас балдарым бар. Молодец. Иманбек бар.